Ассалаумағалейкум, армысыз құрметті көрермен, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде 19-шы жазғы Азия ойындарының студиялық бағдарламасы. Тікелей эфир тізгінде мен Фархат Ханалы және әріптесім Ерсін Ерік. Қайырлы кеш барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша спорт сүйер жанкүйерлер. Бүгін біз үшін өте қуанышты күн болды. Ел спортшылары бүгін алтынды алды, күмісті алды, қола алды. Қазір қоржында 22 жүлде бар. Өте керемет көңіл күй. Ендеше бүгінгі бағдарламамызда сондай бір жоғары көтеріп көңілгейде ерекше болмақ. Қазір дәл осы сәтте Ханчжоу қаласында біздің әріптесіміз жүр. Фархат, жалпы Шерхан бүгін хабарласты ма? Ол жақтағы спортшылардың көңілі қандай екен? Я, біз Шерханмен арнайы байланысқа шықтық. Бүгін біздің әріптесіміз Ханчжоуда өткен стенд атудан жарыстарға арнайы барып қатысты және сол жерде 2 алтынды көрді. Әнұранымыздың шырқалғанына куә болды. Ендеше сөз кезегін әріптесіміз Шерхан Жамбылына берейік. Құралайды көзге атқан мергендер жарап тұр. Ел қоржына 3 бірдей алтын медаль салып құрама абыройын аспандатты. Сарғұрлықтың ғана емес әлемнің ең мықты деген спортшылары қатысқан додада олар өз мықтылығын дәлелдеді. Әзем Орынбай мен Эдуард Ещенко жұбы әлемдік жарыстарда әрдайым үздіктердің қатарында. Азия ойындарында да мықтылығын дәлелдеді. Дегенмен қарсыластар да осал емес, жарыс қорытындысы бойынша әлемдік рекордқа сәл ғана қалды. 22-м году заняли 3-е место. Былтыр әлем чемпионатында 3-ші орын алдық. Биыл бірнеше халықаралық жарыста жүлде келіндік. Бұл жеңіс қажырлы еңбектің жемісі деп білем. Бүгін қатты шаршадық, бірақ жеңісті сәт шаршағанымызды бірден басты. Дегенмен қарсыластар да осал емес, алтын үшін талас тартысты өтті. Әсем мен Эдуард ақтық сында Кувейт құрамасынан озық шықты. Бұндай енді нәтижені мен әлі көрмеппін Азия құрлығында. Бұндай нәтижелер әлем чемпионаттарында, олимпиада ойындарында болады. Енді Азия ойындарында осында үлкен нәтиже болып тұр. 148-149 деген. Қарсыластарым Қытай құрамасы, айтпаса да түсінікті, енді мықты спортшылар екен. Жаңағы Кувейт құрамасы, Кувейт құрамында жаңағы олимпиада ойындарының 2 дүркін жүлдегері бар. Сондықтан қарсыластарымыз мықты. Енді біз де кем емеспіз. Жеңісті жолда нысана көздейтін қыздар жалғастырды. Командалық жарыста Қазақстан құрамасы күміс жүлдені еншіледі. Ұжым сапында Александра Садуқасова және Фатима мен Зухра Ирназарова бар. Зухра жекелей сында үздік нәтиже көрсетіп, қоржынға кезекті алтын салды. Әлі де қобалжып тұрмын, өте қуаныштымын. Командамен де алтын алуға мүмкіндік болды. Сәл ғана жетпей қалды. Біз бұл спортпен айналысып жүргенімізге 5 жылдай болды. Фатима бүгін өзін жайсыз сезініп тұрды. Ол әлі чемпион болады деген сенімдемін. Сұр мергендер ел қоржына әлі де медаль салуы мүмкін, себебі бұл спорттың басқа да түрлері бойынша жарыстар әлі бар. Жеңісті жол жалғасып, мергендеріміз нысананы дәл көздейді деген сенімдеміз. Шерхан Жамбылұлы, Саясат Дүйсенбиев, арнайы Қазспорт үшін, Қытай Халық Республикасы, Ханчжоу. Спорт эмоцияларының демеушісі BRICSBET букмекерлік компаниясы. Спортшыларымызға бүкіл ел болып жанкүйер болайық. Бүгін біздің қоржынымызға түскен 2 алтын 1 күмістен бөлек бірнеше қола жүлдеде түскен болады. Ендеше сол туралы толығырақ тоқталып кетсек, біздің ұлттық құрамамыз семсерлесуден жартылай финалда сүрінді. Дегенмен спортшыларымыз Кореямен өткен кездесуде жеңілді, бірақ осы кездесуде біздің қоржынымызға тағы бір қола жүлде түсті. Сонымен қатар волейболдан, жағажай волейболынан өнер көрсеткен спортшыларымыз жартылай финалда кеше жеңілген еді, бірақ бүгін 3-ші орын үшін өткен ойында Иран құрамасынан басым түсіп, ұлттық құрама қоржынына тағы бір қола жүлден салды. Сонымен қатар бүгін тайквандодан да жүлдесіз қалмады құрметті көрермен. 73 келіде сынға түскен Жансель Денис осы Азия ойындарында біздің құрамамызға қола жүлде сыйлап, тағы бір жоғары деңгейде өнер көрсетуіміздің көрсеткіші болды. Сонымен қатар 80 келі жоғары салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Смайыл Дүйсебай Азия ойындарының қола жүлдегері атанған болатын. Сонымен қатар бүгін тайквандошыларымыздан бөлек суға жүзу шеберлері де жарыс жолына шықты. Атап айтсақ, 50 метр қашықтықта баттерфляй әдісімен өнер көрсеткен Әділбек Мусин 23-те 44 секундта аяқтап біздің
еліміздің қоржынына кезекті қола жүлден салып, ел абыройын асқақтатқан еді. Сонымен қатар біздің спортшыларымыздың арасында Нариман Құрбанов та өнер көрсетті. Спорттық гимнастикадан өнер көрсеткен үкілі үмітіміз қазіргі таңда сарғұрлық бәсекесінде өзінің үздік спортшылардың қатарында екенін көрсетті. Нариман да біздің қоржынымызға кезекті қола жүлдені салғанын естеріңізге сала кетейік. Я бұдан бөлек біздің жанкүйер асыға күтетін спорттың түрі бұл әрине бокс. Сондықтан боксшыларымыз да бүгін шаршалаңға шықты. Олардың да жолына бір тоқталып өтейік. Алдымен шаршалаңға Римма Волосенко көтерілген болатын, бірақ ол тайпейлік қарсыласына 4-1 есебімен есе жіберіп, алғашқылардың бірі болып жарыс жолын аяқтады. Римманның қателігін өкінішке қарай Сәкен Бибосынов та қайталады. Ұлттық құрама үздігі, олимпиада ойындарының қола жүлдегері, әлем чемпионы 51 келі салмақ дәрежесінде алғашқы айналымда жеңіске жеткенмен, екінші айналымда өзбек боксшысы Хасанбой Дусматовтан 4-1 есебімен жеңілді. Осылайша біздің ерлер құрама сапынан алғашқылардың бірі болып Сәкен жарыс жолын аяқтауға мәжбүр болды. Сәкеннің ізін ала шаршалаңға 71 келідегі ұлттық құрама үздігі Асланбек Шыңберген шыққан болатын, ол жергілікті спортшымен шаршалаңға көтерілді. Дегенмен біздің капитанымыз өзінің көшбасшы екенін айқын дәлелдеп, жалпы қазіргі таңда өзінің сарғұрлықта теңдессіз боксшы екенін дәлелдеді. Осылайша Асланбек алғашқы кездесуінде жеңіске жетіп, ел үмітін ақтады деп сеніммен айта аламыз. Я бүгінгі күнге бізге келіп түскен ақпарат осындай. Жалпы боксшыларымыз екеуі жарыс жолына шығып алғанымен, әзірге біршама боксшыларымыз әрі қарай жарысты жалғастырады. Сондықтан ел болып біздің спортшыларымызға үлкен сенім білдіреміз. Ендеше мен сөз кезегін әріптесім Ерсін Ерікке бергім келіп тұр. Бүгінгі бокс бәсекесіне арнайы мейманымыз келіп отыр. Бүгінгі өткен кездесулерге бір қорытынды жасап жіберсек. Ерсін. Рахмет, Фархат. Қадірмен көрермендер, я үш боксшымыз бүгін жарыс жолына шықты. Және осы бокс жайында біз арнайы студиямызға бокстан халықаралық дәрежедегі спорт шебері, қазіргі таңда бапкер Мұхит Амантаев шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Рахмет, жігіттер, рахмет. Көңілге қалай? Тамаша. Я қазір енді боксшыларымыз үшін әлі финалдық бәсекелер басталған жоқ, бірақ енді қазір әр кезеңде жерлестеріміз өнер көрсетіп жатыр. Бүгінгі жекпе-жекке тоқталайықшы. Бірінші кезек жаңа ғана біткен Асланбек, міне өзіміз бірге көрдік, жеңді. Жалпы Қытай қатты бір қарсылас білдіре қоймаған сияқты, қалай ойлайсыз? Енді боксшылардың жағы жекпе-жегін көріп отыр, менде толық жекпе-жектерін көруге қолым тимей жатыр. Мына фрагмент дейміз ғой, үзінді-үзінділерін. Жаға осы студияға келдім, келіп жатсам Асланбек бауырымыздың жүр қолын көтеріп жатыр екен. Енді төпештеп тастады. Иә, ол өте қуанатын жағдай. Алла амандық берсе, ұзағынан болсын, Құдай қаласа лицензияға алып, аман есен. Енді жаға үзінділерін қарап отырсам, бір бас жоғары жеңген сияқты. Соққылар дүп тиіп жатыр, жақсы тиіп жатыр. Енді жігіттердің бәріне тек қана сәттілік тілеймін Алла қаласа. Енді өзім ойым көбірек алтын алып келеді деген Құдай қаласа ойдамын. Боксшылар қазір өте жақсы деңгейде, жақсы бабында балалар. Иә, міне мына жерде енді біз көріп отырмыз, Қытай спортшысы да әдейі осы Асланбекке бір дайындалған сияқты. Өзі мына Қытай командасы бүкіл спорттан алтын алып жатыр. Осы бокстан да бүгін біраз қиын болады ау деп, расымен солай болды. Асланбек сол тәжірибенің арқасында ұтып кетті ме, әлде тактикалық тұрғыда басым болды ма? Бұл енді Қытай жайлық айтатын болсақ, қазір Аллаға шүкір дамып кеткен заман ғой. Бір-бірін жекпе-жектерін YouTube-тан көреді, зерттейді, қарайды, қарсыласын мықты жерлерін, әлсіз жерлерін. Мысалға біз кезімізде боксшы жүрген кезде біз ондай деңгейге көре алмайтынбыз. Біз мысалға қарай алмайтынбыз. Қазір бәрі қарайды, зерттейді. Енді әр қарсылас Қытайдікі болсын, басқа елдікі болсын, жеңемін деп шығады ғой. Сондықтан жаңағы енді Асланбек жайлы айтып жатсыздар. Бұл жерде Азия ойындары болғаннан кейін бұл әр елдің өзінің чемпионы, әр елдің өзінің жағы бірінші номерлі мақтаныш мықтылары келеді. Бұл жерде әлсіздер жоқ. Енді жағы Асланбек бауырымыз жайлы айтатын болсақ, бұл жерде барлық тәжірибесі ойнап жатыр ғой. Тактика жағынан болсын, мінез жағынан, характер дейміз жағынан. Енді өзім былайша айтқанда намысты қолдан бермей тек қана алдыға жүріп отыр. Өмірде жуас жігіт негізі, сондай бір ешкімге тиіспейтін сияқты, бірақ шаршалаңға шыққанда боксшылардың 99% сондай өте жуас, ана бір жеңіл жігіттер болады, бірақ ринг төрінде бұлар әлдеқайда нағыз қасқыр болады негізі. Иә, өте жақсы болды. Енді Асланбек әрі қарай жарыс жалғастырады, бірақ өкінішке қарай біздің екінші отандасымыз Сәкен Бибосынов бүгін енді өзбек боксшынан ұтылып қалды. Негізі мынау өзбек боксшысы қазір нағыз бабында тұрған көрінді осы жұдырықтасу кезінде. Сәкенге не жетпеді мына жеңілісте? Мына Сәкеннің де жекпе-жегі нерде негізі шот ашуға болатын еді? Соны айтам. Не жерде шот ашуға болатын еді?
Енді мен толық жекпе-жегін көрген жоқпын. Толық ештеңе айта алмаймын. Бұл жерде мен айтайын деп жатқан жағы енді қазіргі уақытта, қазіргі заманда босау ел бокстан ешкім жоқ. Бәрі дамып жатыр. Бұрында мысалға санаулақ еді. Мысалға қазақ болсын, орыс болсын, жаңа Куба деген сияқты. Мысалға дамымаған мемлекеттер мысалға Қытай бокстан әлсіз еді. Қазір Қытайдың өзі күшейіп отыр мысалға. Осы соңғы әлем чемпионатында күміс жүлдегерлерін, қола жүлдегерлерін алып отыр мысалға. Сол сияқты қазір бокс дамып жатыр бүкіл елде. Енді біздің бокс жайлы айтатын болсақ, өзбек жайлы боксын айтатын болсақ, бокс деген бұл әрдайым бір пикта болу қиын да. Мықты, мықты. Әрине, балалар кейбір кезде мықты формада болады, кейбір кезде спат болады деген сияқты әңгімеде. Қазір енді өзбектер енді жақсы бабында. Біздің қазақтың боксшылары да енді былайша айтқанда бір әлсізденіп қалды деп айта алмаймын. Қазақ боксшылары да қазір мықты деңгейінде. Оған мына соңғы әлем чемпионаты өзі бір соған себеп болды. 4 алтын алдық. Енді мына жерде мына Сәкеннің бойын енді тоғынан көрген жоқ, мен нақты айта алмаймын. Бірақ мына Сәкен бауырымыз жаңа ұтылды деп отырсыздар енді. Бұл Сәкенге мен бір айтарым, жаңа осы Азия ойындарына кетіп баратқан бір сұхбатын көріп қалдым. Сол кезде сұхбатында былай айтты ол жігіт. Мынау әлем чемпионатында чемпион болдым. Олимпиадада жаңағы қола жүлдегер болып қаншама үздік спортшы атандым қазақ елінде. Бір әлем чемпионатында жеңіліп қалдым, бір мәрте сүрініп едім. Бәрі ұмытып, бәрі сынға алып, бәрі мені жамандап шықты дейді. Бұл жерде мен Сәкен бауырыма айтатын, ешкімді тыңдама. Бұл спорт. Дәл өмірдегідей бірде жеңіліс бірде жеңіс болады. Ешкімді тыңдама. Алла бұйырса бәрі алда, өзіңе сен, одан да жақсы еңбектену керек Құдай қаласа. Алла амандық берсе олимпиадаға барады деген ойдамыз. Неге? Сәкен өте мықты боксшы. Әлсіз боксшылар әлем чемпионы, олимпиадада қола медальға ешкім қол жеткізе бермейді. Негізі мынадай ғой, өзіңіз жаңа айтып отырсыз, зерттеуге мынау әлеуметтік желі жақсы деп. Сіздерде ондай болған жоқ. Бірақ сіздердің кезіңізде мынадай әлеуметтік желілерде сын деген болмаған. Ондайды сіздер көрмейтінсіздер. Біз біздің кезімізде осы оушымға хит болып кететін едік қой. Сондықтан да бұл бір нәрсенің өз пайдасы да болса, оның бір кері әсері тигізетін тұстары да болады. Енді Сәкен алдағы жарыстарына енді сәттілік тілейміз, өте мықты боксшы ғой. Бізде тағы бір боксшымыз жарыстан шығып қалды, ол Рима Волосенко. Қыздарымыз. Енді Рима Волосенко жайлы, ол қыз маған залға келген бір мәрте. Солай ма? Аха, маған залға келген. Риманың енді өзім бапкерін білемін негізі. Енді жолы енді сәл-сәл былай кішкене болмай жүр деп айтсам да болады негізі. Негізі мықты. Негізі мықты боксшы ғой, өз елімізде номер бірінші боксшы өз салмағында. Мынау бүкіл әлемдік додаларға, әлем біріншілігі болсын, Азия ойындары болсын, Азия чемпионаты болсын, барлық жерінде осылай сәті жолы жүрмей ұтылып қалып жүр. Енді кейбір кезде ондай сәтте бір кішкене бір психологиялық жағынан әлсіздеу болып тұр ма сонда? Уже бала қорқады да уже. Жаңа әлемдік додаларға осындай Азия чемпионаты, әлем чемпионатына шыққан кезде қайтадан осы елімнің үмітін ақтамай қалам ба, қайтадан жеңіліп қалам ба дегенде бір қатты бір уайым болады. Сондықтан ол да бар, ол қатты бір өзінің рөлін атқарады. Бұл жерде бір кішкене бір өзгеріс жасау керек деп ойлаймын. Мына жасап отқан жұмысы сәл-сәл кішкене бір өзгеріс жасау керек. Бір басқаша жұмыс жасау керек. Ол қызбен. Негізі мықты қыз. Қазақстанға келгенде бір жолыққанда оны айтасыз қандай өзгеріс екен? Алла амандық берсін. Оны қазір енді біз түсінбеуіміз мүмкін, қандай өзгерістер жасау керек деген. Бірақ бапкер ретінде, бапкер ретінде жаңа айтайын деп отқан, бұл жерде жаттығу барысында ғой. Жаттығу барысында бір өзгерістер жасау керек. Егер де сенің жасап жатқан ісің, тірлігін алға баспай жатса, жеңіс әкелмей жатса, сол жеңіс табатын бір көзді табу керек қой, бір сол жолды табу керек. Сондықтан соны іздену керек. Ізденген адам түбі бір үлкен жеңістер күтіп тұрады. Иә, енді бокс әлі қызық алда ғой. Ең бастысы сол қызықты жарыстарға, қызықты кезеңге, яғни финалдық бәсекелерге біздің жерлестеріміз барып, жоған жетіп, өнер көрсетсе екен дейміз. Жалпы неше өзіңіз болжамыңыз ғой енді, жүлдектес біздің бокстан? Мен өзім болжам айтқанды ұнатпаймын негізі. Кімнен алтын күтесіз деймін? Мен бәрінен күтемін. Мен бәрінен алтын күтемін. Жігіттердің бәрі соған лайық, Алла амандық берсе. Қазір мынау бір салмақта маған боксшы ұнап жатыр. Кеше әлем біріншілігінің қола жүлдегерін бір бас жоғары жеңіспен жеңген бала қай салмақ екенін есімнен шығып тұр. Сол жігіт алып қойыпты. Сол жігіт ау деймін. Иә, иә, иә. Мысалға оларда былайша қарап тұрсаң, темный лошадка жігіттер ғой. Міне қазір оны ел құрама сатына бірінші номерде оларға беріп, міне Азия ойындарына барды. Ертеңгі күні сондай жігіттер чемпион болып кетіп отырса, нұр үстіне нұр,
жигиттердин баарына тек гана сәттілік тілеймін, алға баса берсін, көбірек алтын, көбірек олимпиадаға жолдама алып келсін деп айтқым келеді. Енді сіз бапкер ретінде біраз жұмысыңызды көріп жүрміз, сәл дауыс қарлыққан. Азынан кешкен айқалай береміз ғой. Енді сіздердің жалпы жаттықтырып жатқан шәкірттеріңізді осындай экраннан көріп Азияға барып, әмин, сол күнге жетейік. Сол күнге жетейік. Үлкен рахмет сізге. Алдағы уақытта чемпиондар дайындай беріңіз. Әмин. Тамаша. Қадірменді көрермендер, енді алда әлі боксшыларымыз бар, жарыс жолына шығады. Біздің арнамыздағы дәл осы бағдарламаны көру арқылы Қазспорт арнасы қадағалап жүрсеңіздер, сіздер бірде-бір қазақстандық спортшының жарысынан қорғалмайсыздар. Және дәл осы ретте айта кетейін, бізде енді әртүрлі спорттан жерлестеріміз өнер көрсетіп жатыр. 40 түрінен қатысып жатыр осы Азияда қатысып жатқан спортшыларымыз 30 түрінен біздің жерлестеріміз өнер көрсетуде. Ендеше осы 30 түрдің ішінде триатлон спорты бар. Менің әріптесім Тамирис, триатлон спортында біздің қандай жетістігіміз бар және осы олимпиадада біз қалай және қарсыласымыз кім, қалай өнер көрсетеміз? Шолу жасады. Ендеше сюжетке назар аударайық. Спасибо, коллеги. Сборная Казахстана по триатлону принимает участие в Азиатских играх в пятый раз. Впервые казахстанские триатлонисты приняли участие на Азиатских играх в Дохе в 2006 и заняли первое место. Обладателем золотой медали стал Дмитрий Гаак. На Азиатских играх в 2010 году в Гуанчжоу Дмитрий Гаак вновь завоевал медаль. На этот раз уже бронзовую. В 2018 году Бисенбаев Аян в Паленбаге занял второе почетное место. В этот раз спортсмены будут проходить стандартную дистанцию – 1500 метров плавания, 40 километров велопробега и 10 километров бега. Первыми выступят мужчины 29 сентября. Женщины пройдут свою дистанцию 30 сентября. Микс-эстафета будет проходить 2 октября. На этом у меня все. Пожелаем нашим спортсменам удачи. Передаю вам слово, коллеги. Я, құрметті көрермен, Тамирис әріптесімізге үлкен рахметімізді айтамыз. Дәл қазір Азияда ойындар өтіп жатқан Ханчжоуда біздің тағы бір әріптесіміз жүр. Виктор Кирилюк осы Азия ойындарының астанасынан бізге күнделікті қызықты ақпараттар ұсынып отыр. Ендеше бүгін бізге Виктор қандай қызықты ақпаратмен өзінің бөлісер екен, сөз кезегін әріптесіме беремін. Сегодняшних гимнастических финалов участвовало сразу 3 казахстанских спортсмена. Для китайцев это довольно близкий вид спорта. Они с удовольствием приходят на трибуны. Ну и, конечно, всем залом реагируют на удачно выполненные элементы. О сегодняшнем гимнастическом дне в нашем следующем сюжете. Спортивная гимнастика – самая эстетически красивая дисциплина. Если отбросить момент боления за любимчиков, можно бесконечно наслаждаться акробатическими этюдами в исполнении гимнастов. Кто-то вдохновляется их выступлениями, кто-то учится на них, ну а кто-то посвящает этому целую жизнь. Дарья Ясинская показала хорошую вторую попытку, но с каждым следующим выходом соперниц опускалась в таблице. Это и есть начало большого пути. Ан и Ким из Северной Кореи были безупречны. А главные овации достались представительнице Узбекистана Оксане Чусовитиной. Ей 48 лет, и она продолжает выступление на самом высоком уровне. Нариман Курбанов на своем снаряде выступал вторым, и дальше от него ничего не зависело. Принес бронзовую медаль в копилку сборной, но это не то, на что он рассчитывал. Третье место азиатских игр, конечно, это вторые азиатские игры для меня. На первых я в 18 году стал шестым на коне. В итоге сейчас чуть лучше, бронзовая медаль, но это далеко не то, на что мы рассчитывали. Допустил не то чтобы ошибку, но немного перенервничал я на самом конце и не доделал всю свою сложность. В итоге проиграл и серебро, и золотую медаль. Очень тяжело, наверное, начинать, да, серию и потом наблюдать за соперниками. Кому как. Я, в принципе, привык. У нас по жеребьевке всегда по-разному. Можешь первый стать, можешь последний сделать. То есть вторым спокойно. Я пришел, без разницы. Завершала программу для Казахстана Аида Бауыржанова. Для нее это третья Азиада, но, к сожалению, и в этот раз без наград. Гимнастическая программа на Азиаде продолжается. И у наших ребят еще будет шанс на медали. Виктор Кирилюк, Абзал Чагетов, специально для Казспорта. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз, біз тікелей эфирдеміз. Жаңа ғана міне бокстан бәсеке аяқталды, біздің жерлестеріміз өнер көрсетті және осы Ханчжоудағы Азия ойындарында біздің судобы шеберлеріміз өте керемет нәтиже көрсетуде. Ендеше бүгінгі біздің қонағымыз да осы судобынан Қазақстан Республикасының спорт шебері, халықаралық дәрежедегі төреші Темірханов Әділ. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум бәрлеріңізге. Кеш жарық.
Әділді таныстыра кетейік. Әділ жалпы Азия ойындарының қола жүлдегері. Иә, 2006 жыл. 2006 жыл. Доха. Дохада. Иә. Енді сол Дохадағы жетістік ол соңғы болған жоқ. Біздің ерлер командасы 7 Азия ойындарында 6 алтын жүлде алды. Иә, сол осы судобы Азия ойындарына кіргеннен біздің Қазақстан өз егемендік болғандықтан 7 Азия ойындарының алтын алтауында алтынмен оралған. Жақсы көрсеткіш. Біз Азия құрылғында номер бірінші команда деп саналамыз. Енді ұту қиын ғой, бірақ оны қайтан дәлелдеу одан да қиын болады. Біздің енді ерлер барды, қазір кетті, кеше жіберді. Қарсы Азия ойындарына алтын күтеміз біздің жігіттерден. Иә, тамаша, енді басынан бастайық. Ерлер әлі жарысқа шыққан жоқ. Иә, олар екісі бастайды. Екінші қазанда. Біздің қыздарымыз үш ойын өткізіп тастады. Оңтүстік Кореяны жеңдік, Сингапурды жеңдік, Қытайдан ғана ұтылып қалдық. Иә, кеше Қытайдан ұтылып қалдық, бірақ жақсы ойын болды. Бір үш период біз жақсы тартысты ойын болды, бірақ бір-екі жетіспеді ма деп ойлаймын, бірақ өте жақсы ойын болды. Мен енді өзім бапкер ретінде қарағанда маған ойын өте ұнады. Бірінші күні біз Сингапурды ұттық, 12-6 есебімен. Кеше ұтылып қалдық Қытайдан. 17-8, бүгін 24-4 боп Корея елін ұттық. 24-4 деген. Міне, экраннан көрсеңіздер болады, біз Сингапурмен ойындағы қыздарымыздың ойыны әдемі. Енді шынымен де біз қазір осы биылғы Ханчжоуда жүлдеден үміттіміз. Қыздар командасының құрамы да, ойыны да әдемі екен. Енді Таиландпен ойын бар, Жапониямен ойын бар. Және Өзбекстан. Өзбекстан командасымен ойын бар. Қыздардан жалпы фаворит бұл жерде Қытай ғой, иә? Енді фаворит ретінде енді үш команда ғой енді. Қытай, Қытай, Япония және Қазақстан. Осы үш команданың арасында осы жүлделер орындар болады. Енді күтеміз енді Қытай мен Япония қалай ойнайды екен арасында. Жеті командық болғандықтан круговой системамен ойнайды бұлар. Ең көп ұпай алған команда сол бірінші орын алады. Одан кейін аз алған екінші орын, одан аз үшінші орын алады. Бір круговой системада. Енді мен мынадай сұрақ қояйыншы. Біздің қыздар қазір жақсы ойын көрсетіп жатыр. Мысалы, бұл командалық спорт. Командалық спорт, баскетболды алсаңыз, ол жерде кейбір спортшылар паркет тайғанақ деп шағым айтуы мүмкін. Футболда жасанды төсеніш деп шағым айтады. Ал бұл жерде қыздар, жалпы су добының шеберлері қандай мәселеге тап болуы мүмкін осындай Азия ойындарында, олимпиада ойындарында? Енді бұл деген енді біз футболмен және де бұл енді құрлықтағы спорттармен салыстыратын болсақ, бір упражнениені, например, бір тактикалық заттарды футболда бір жұма керек болса, водный полға бір ай керек. Су деген басқа ағза. Ол жерде дененің басқадай. Енді бұл жерде көп ол деген не ғой, функциональ подготовка. Функциональ бұл именно суда. Неге десеңіз, бір жерде қате кетсе, бір жерде дұрыс тренировка жасамай кетсе, ол деген бір ай дұрыс тренировк болмаса, функционалдық бір кетіп қалуы мүмкін. Әрқашан да тренировк болу керек. Тренировка, тренировка, тренировка. Қысқасы, әрқашан судан шықпау керек. Судан шықпау керек, иә. Су болса болды. Жарты күн суда өте ме? Суда спортшының. Енді алда үш қарсыласымыз бар ғой. Ең қауіптісі кім? Япония деп санаймын. Япония неге деген сол енді дүние жүзінде де бір қыздар командасы жақсы болып саналады. Қытай да, Қазақстан да сол енді Япониямен сол жүлдеге екінші орын немесе үшінші орын сол соған. Ал бізде Таиланд пен Өзбекстан қарсыласы қатты бола қоймайды. Оны енді Азия ойындарында былайдан былай командалар жоқ қой. Оны қарсыласы емес деп санауға болмайды. Әр командада. Бірақ енді бұл жерде көш басшы. Қазақстан фаворит. Қазақстан фаворит. Қазақстан фаворит. Тамаша. Енді алда Жапония ойынында жеңіс тілейміз. Енді біз ерлер командасы туралы да сөз қозғайық. Алда ойын бар. Біз Б тобындамыз. Біздің топта әлсіз қарсылас жоқ екен. Гонконгты көрдім. Гонконг, Сингапур, Япония, Қазақстан. Группа А, группа Б дейді. Біз Б группасындамыз. А группасында ол Иран, Қытай, Таиланд командасы бар. Енді біз өзіміздің группамызда бірінші және екінші орын алатын болсақ, қарсылас группаның біз крекс-накрес ойнаймыз ғой. Қарсыластың бірінші орны мен А тобының бірінші орны мен Б тобының екінші орны. Сол дәл солай керісінше. Енді жеребе бізге сәт түсті ма? Мен ойлаймын, жақсы түсті деп ойлаймын. Неге десеңіз, енді бұл жерде былай да командалар жоқ, жаман командалар. Бірақ енді біздің группада екінші орын алсақ, бірінші орын алсақ, бізге
Әрине енді елі Қытай, елі Иран болады ғой, деп ойлаймын мен сол. Жартылай финалда да. Қытай немесе Иран. Иә. Қазір енді ерлер құрамы қалай? Ерлер құрамымыз жақсы, осы шетелде маман жұмыс істеп жатыр ма? Да, біз осы Елордада болды, 2 жұма. Мына жерде сбор болды оларда, жақсы спарринг болды. Енді қазір бас бапкер Темірхан Ұдамир. Жақсы ойыншы болған кезінде, бірге ойнаған, аға жаттықтырушы болған, гос тренер болған. Қазір енді бас бапкер болды, бір жылдан асты. Енді бір жақсы өзіміздің тренеріміз бар, Нибош Абрадович деген Сербияда, сербер маман. Сол 18 олимпиада ойындарының қатысушысын ол тәрбиелеген Сербия құрамасында. Енді жұмыс істеп келе жатыр, бір жылдан асты бірге. Енді сенеміз жақсы деп бәріміз қолдау көрсетеміз біздің құрамамызға. Неге десеңіз енді Азия құрылғында біз бірінші команда деп саналамыз. Япония болсын, Қытай болсын, Иран болсын бізге енді бір дайындалады ғой біздің ойынымызға әрқашанда. Енді мына жерде жаңа бапкерді айтып қалдыңыз, Дамир Темірханов, иә? Сіздер жалпы отбасыларыңызбен Я енді оң мен ағам болған. Үйіміз көрген жанда болған дейсіз. Біздің Дәурен деген ағамыз бар, алдымен келген, потом Дамир келді, потом мен келдім. Енді біз жанұямыз. Мен бауырларым да заңмен қатысқан. Неге сондай бір өзен көлдің жағасында етегінде тұрдыңыздар ма? Ертістің жағасында. Қандай? Жоқ, бұл енді су добы деген. Мен оны таныс кездестірмедім, су добымен айналсам деген. Қалай келдіңіздер деймін де бұл спортқа енді. Өзіңіз жаңағы Азия ойындарының жүлдегерісіз, ағаңыз бапкер. Қалай келдіңіздер бұл спортқа? Мен алдында осы су добының алдында бокспен айналысқан. Шемалған ауылында. Жа, Мұхит ағамыздың қасында отырып. Иә, иә, 6 жылдай осы бокспен айналысқан. Енді ағаларым су добына барғанда мен де соған ілесіп бардым. Осы өмірде қателеспедім деп ойлаймын. Неге десеңіз, әлем біріншілігіне бардым. Олимпиадаға қатыстыңыз? Жоқ, әлем біріншілігіне. Әлем біріншілігіне. 5 рет чемпионат Азия ұттық, Азия ойындарына бардық. Енді қазір осы Астана қаласында бас бапкер болып жұмыс істеймін. Көптеген балалар өсіріп келе жатырмыз. Біздің осы Астана су добы клубы бар. Келсеңіздер болады. 500-ден аса балалар бар. Өте жақсы. Біздің енді бірім профессиональный деңгейде дайындаймыз балаларды. Көп па келетін балалар? Да, көп балалар. Біздің мақсатымыз балаларды дайындау, құрамаға беру керек. Біз сол енді. Енді мына жерде сіздердің жауапкершіліктеріңіз өте жоғары ғой. Қараңызшы, біз енді өзіміздің жаңағы биік деңгейімізді көрсетіп тастадық. Енді содан түспеу керек. Иә, иә. Бәрі айтады ғой, ең қиын тренер ол деген балалардың тренері деп. Деген қалай оларды дұрыс тәрбиелейсің, қалай дұрыс оларды өсіресің, ары қарай солай жүреді ғой өздері соның үшін. Енді двойная ответственность дейді ғой бізге енді. Азияда номер бір болғаннан кейін оның жұмыс істеу керек. Түспеу керек қой. Түспеу керек, иә. Біздің қыздардың командасы жақсы, осы Әсел Жакаева тренер. Өзі мықты ойыншы болған, Грецияда ойнаған, Европада ойнаған. Бір 3-4 рет Азия ойындарының жүлдегері болған Марина Перцева осы енді тоже жақында келді тренерлер бір жылдан асты өздерінің артынан осы қыздарды алып келе жатыр мен ойлаймын бұл команданың болашағы зор неге десеңіз орта жас 20-22 жаста қыздар енді енді өсіп келе жатқан қыздар ал негізі сіздер енді біз Азияда жаңа нөмір бір деп жатырмыз ғой сіздерді басқа елден шақыра ма бізді бір жаңағы консультант дедіңіз ғой солай келіп жұмысқа енді бізден тәжірибе алғысы келетін елдер бар ма Азияда? Бар, бізде тренерлер істеген, Таиландта істеген тренер адамдар. Бірақ енді енді біз жолымыз ашылды. Енді біз деген біздің ойыншыларды шақырып жатыр. Шетелге шақырып жатыр ойыншы ретінде. Ол деген өте жақсы көрсеткіш. Әрине. Біздің федерацияның жұмысы оны ұлғайту. Неге десеңіз, біз 5-6 жыл бұрын 5 өңірде біздің өңірімізде Боднапол болсақ, 12 өңірде бар Боднапол. Көп деген адам осы спортты біліп, танып, балаларын беріп, осылай енді өсіп жатырмыз. Құдай қаласа, ойлаймын енді бір біздің мақсатымыз осы олимпиада ойындарында бір жүлде болды. Мен тренер ретінде соны сенемін де, соның үшін жұмыс істеймін. Енді бір сұрақ қояйын, қысқа жауап берсеңіз. Ағаңыз бапкер, өзіңіз айналыстыңыз, керемет мен енді таңғалып отырмын. Өзіңіздің енді балаларыңыздың осы спортпен айналысқан қалайсыз ба? Иә, қалаймын бірақ мен. Әлде боксқа бересіз бе? Жоқ, боксқа бергенде мен бір ұлым бар, бір қызым бар. Қызым суды жақсы көреді, балам суды жақсы көрмейді. Бармайын дейді бассейн. Бассейн өздері бар деп па? Ал бокста кімге жақсы? Енді бокста осы және көріп қойшы Мергенов жақсы біздің капитанымыз, соған сенеміз. Енді жақсы деп біздің бокс номер 1 ғой. Осы жерде дәлдеп тастау керек қой Азияда да, иә. Номер 1.
Тамаша. Енді қадірменді көрермендер, біздің студиямызда су добының шебері, рахмет сізге үлкен келгеніңізге, уақыт бөліп, тікелей эфир, кешкілік уақыт. Қазір енді қарбалас жұмыс, сонда да алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Шақырғаныңыз рахмет. Енді бәрі құрама команда, Қазақстан құрама командасына тілейтін тек қана алтын, көбірек алтын, жақсы оралып, Қазақстан туын көтере берсін деген тілеймін. Тамаша, рахмет сізге. Қадірменді көрермендер, спорт эмоцияларының демеушісі Брикспет компаниясы жерлестерімізге ел болып қолдау білдірейік. Дәл осы ретте Азия ойындарында бізде барлық облыстан, барлық өңірлерден спортшылар қатысып, Ханчжоуда сынға түсіп жатыр. Ендеше осы жолы біздің айдарымыз осы әр облыстан барған спортшылар жайында. Ендеше осы жолы біз солтүстік Қазақстан облысынан Ханчжоуға қандай спортшылар бар екен, келесі сюжетке назар салайық, білетін боламыз. Солтүстік Қазақстанда велоспорттың отаны десек артық болмайды. Бұл аймақтан олимпиада чемпионы Александр Винокуров шыққан. Ал қазір әлемдік аренада осы өңірде дүниеге келген Алексей Луценко, Махаббат Үмітжанова, Артем Захаров, Глеб Брусинский секілді спортшылар лайықты түрде қорғап жүр. Виктор Потапов велоспорттан елімізге еңбегі сіңген жаттықтырушы. Алексей мен Махаббаттың ең бірінші бапкері Қытайдағы байрақты бәсекеде шәкірттері үздіктер қатарынан көрінгенін тілейді. Я горжусь, что это мои дети. Мен өз шәкірттерімен мақтанамын. Алексей де, Махаббат та велоспорттан халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері. Олар жаттығудың бірінші күнінен бастап көзге түсті. Бүгінде еңбектің арқасында осындай үлкен дәрежеге жетіп отыр. Мен әлі күнге дейін олармен байланыстамын. Велоспорт шебері Махаббат Үмітжанованың ата-анасы Петропавлда тұрады. Анасы Сандуғаш Бегімбетова бас кезінде қызының спортпен айналысуына қарсылық танытқан екен. Тіпті жаттығуға жібермеген кезі де болыпты. Ал қазір әр жеңісіне қуанып қолдап отырады. Сұхбат бар. Арасында Махаббаттың әлемдік аренадағы алғашқы жеңісін еске алды. Сонда бір жеңісі болды. Ой, қуанып, оның артынан естіп атамыз, интернет ол кезде жаңа жаңадан алып келатқан кезі ғой. Қуанамыз, бәрі шайға келеді өзіміз. Сол қуанып, шай ішіп, арқа жарқа болатынбыз ол кезде. Бірінші алып жүрген жетістіктер, біз қуанамыз, қуанышымыз жай қоймыз. Осымен жолдастарымыз, туыстарымыз бәрі звондап атады, әй, құтты болсын, құтты болсын деп. Сол енді қазір адам не алып жатыр ғой. Дос жарыстан енді алла жазса жеңіс күтеміз. Өзінің еңбектеніп жүрген жемісін күтеміз. Қытайдың Ханчжоу қаласындағы жазғы Азия ойындарына солтүстік Қазақстан облысы атынан 7 спортшы қатысып жатыр. Очень жалко, конечно, на данных соревнованиях не принят участие лидер нашей сборной. Өкінішке қарай сары құрлықтың басты бәсекесіне жарақатына байланысты құрамамыздың көшбасшысы жеңіл атлет Михаил Литвин қатыса алмай қалды. Біз велоспортшыларымызға үлкен үміт артып отырмыз. Сондай-ақ өңір тарихында тұңғыш рет Азия ойындарына жерлес боксшы Наталья Богданова аттанған. Ал брейкингтен ел намысын қорғауға кеткен Әмір Зәкіров бүгінде әлемнің ең үздік 5 брейкданс шеберлерінің қатарында. Бұған дейінгі Азия ойындарында солтүстік Қазақстан облысынан шыққан спортшылар 2 алтын, 1 күміс, 3 қола медальді еншілеген. Нұрбол Балғабеков, Анатолий Беланок, солтүстік Қазақстан облысынан. Иә, Ханчжоуда өтіп жатқан Азия ойындарының кезекті жарыс күні осымен мәресіне жетті. Дәл қазір біз көрермендерімізге кезекті жарыс күнінен кейінгі медальдық көрсеткішті естеріңізге салып кетейік. Қазіргі таңда Қазақстан ұлттық құрамасының еншісінде 3 алтын, 3 күміс және 16 қола жүлде бар. Ұлттық құрамамыз жалпы командалық есепте 11-ші орында тұр. Иә, әзірге алда үлкен байрақты бәсекелердегі жарыстарымыз бұнымен тоқтап қалмайды. Біз спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Құрама қоржынына әлде көптеген жүлделер салады деп сенеміз. Енді сөз кезегін мен әріптесім ерсін Ерікке беремін. Қазір біз жарыс кестесіне тоқталдық. Алдағы жарыс күнде қандай спорт түрінен біздің спортшыларымыз бақ сынайды? Сөз кезегін ерсін Ерікке беремін. Аман сау болыңыздар. Рахмет, Фархат. Қадірменді көрермендер, күн сайын Қазспорт арнасы таңғы сағат 7-ден бастап кешкі сағат 8-ге дейін тікелей трансляцияны өздеріңіздің назарларыңызға ұсынып жатыр. Әр спорт түрінен біздің қазақстандық спортшылар шығып өнер көрсетуде. Ертең бокс, гандбол, көгалдағы хоккей, жеңіл атлетика басталады ертең. 3-3 форматындағы баскетбол. Міне, барлық біздің жерлестеріміз өнер көрсетіп жатқан спорт түрлерін мүмкіндігінше жанкүйерлердің назарына ұсынып тікелей эфирде хабар таратып көрсетіп жатырмыз. Сондықтан да ертеңнен бастап та ар күні де күн сайын сағат 7 таңғы 7-ден бастап Қазспорт арнасын қосыңыздар. Ертеңгі біздің спортшыларымыз, ертең сынға түсетін жерлестерімізге бірге қолдау білдірейік. Жеңіс күндерде жүздесейік. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.